Make, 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 make the ground shake. Сәлем, микрофонда МСМ. Бүгін біз Hypixel серверінде Skywars деген керемет мини ойнайтын боламыз. Және де, достар, сіздерге айтатын жаңалық көп. Бірінші жаңалығым: менің скинім өзгерді. Көріп тұрғандарыңыз, енді күз келді, қыс келе жатыр, алда жаурап кеттім қатты. В общем, бұл бірінші жаңалық. Екінші жаңалық, достар, мен өзімнің Windows'ымды переустановить еттім. Енді ол қалай десеңіздер, енді, в общем, басқа Windows'тан басқаға ауыстыру. Мысалы, Windows 7 болса, 8-ге ауыстырасыз, сондай. Мен 8-де 1 менікі ауыстырдым. Просто бұрынғысы не активация болып қалды да, істемейді жөнді. Енді, достар, ренжімейсіздер деген ойдамын. Қауіпті әлем просто жоқ. Енді басқа сборка скачать етіп, нормальный бір выживание бастаймын, құдай бұйыртса. Енді, достар, біз өзіміздің ойынымызға көшейік. Бұл серияда бір-ақ қана раунд болады, себебі интернеттің кесірінен енді көп раунд түсіре алмаймын. Бірақ енді сол раундтың өзінде де күшті раунд болды, өзіме қатты ұнады. Енді сіздер қазір көріп, міндетті түрде лайк қойып, комментарий жазасыздар деген ойдамын. Онда ендеше, достар, видеоға кеттік. Сонымен, достар, біздің ойынымызда қазір 5 секундтан соң басылады. Әзірше былай күте тұрайын. Итак, біздің ойын басталайын деді, кішкене қатып қалды енді. Так, нагрудник алмазный, базар жоқ. Сосын қылыш, алмазный қылыш, базар жоқ. Так, келесі, а, бізде железный поножи, онша емес. Жарайды, енді хотя бы сет, алмазный сет ал, вот, жақын қалды. Так, лаваны тоғызыншы слотқа қоямыз да и центрге барайық. Центрде қандай қандай адамдар болып отыр екен және де қандай қандай сундуктар бар екен, көріп қайтайық. Так, и былай қарасам, адам жоқ сияқты. И көрейік, мына жерде ифрит тұр. Опа, мынада бір ақ жизнь, да ну. Ух, давай, келесі адам. А, бізде сила 5, базар нет. Бас киім зачарованный. Так, мына адам, мына қыз, походу, че то подозрительный. Жизнь аз, барып өлтіруге шанс бар. Давай, давай, давай. Че то қатып отыр, достар, көріп тұрғандай. Ес, оңай жеңіс. Келесі. Кәдімгідей мынау онша емес ойнайды екен, бірақ интернет қатып жатса да, жыртуға шанс бар. Давай, давай, давай. Блин, қашып кетті. Давай, садақ, садақпен и. Ө, базар нет, достар, мергенбіз. А так артымнан біреу қуалап келе жатыр, қарап отырсам. Қаштым, секіріп қалып, жұмыртқаны алып лақтыра. И ес, жұмыртқа алып лақтырамын ба деп айтайын деп жатыр едім, уже іске асып жатыр жасаған ойым. Так, мынау че то маған жол салайын деп жатыр, бірақ артынан бір адам келіп, екеуі замес болады қазір. Осы соңғы адамдар. Так, замес болады. Блин, фаер, фаер, не айтып кеттім, фаер. Қазір көреміз, достар, мергендік. Ес, достар, базар нет. Көріп тұрғандарыңыздай, садақпен, йо, бір ақ оқпен жырттым, достар, көріп тұрған шығарсыздар. Садақпен ақ соңғы оқты. А так мергенбіз ғой. Сонымен, достар, осы бір раунд сіздер үшін өте қызықты болды деген ойдамын, себебі өте көп эпиктар болды. 5 килл, базар жоқ деп ойлаймын. Егер видео ұнаса, онда міндетті түрде лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар, менің арнама жазуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.